Сондай ақ алматылық тарихшылар мен мемлекеттік орталық музей қызметкерлері саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған өткенге тағзым атты жиын өткізді. Кездесуге келген жастарға алашорда қайраткерлерінің өршіл әрекеттері мен мұралары жайлы мағлұмат берді. Қазақ тарихында осы бір нәубет жайлы 83 жылдардың аяғынан бастап ашық айтыла бастады. Ал 1991 жылы арнайы комиссия құрылып, жазықсыз қырылған қазақтардың есімдерін ұлықтап, мұраларын зерттеу қолға алынды. 23 жылда 11 кітап жарық көрді. Құпия құжаттарды ақтарып, зерттеулер жүргізу әлі де жалғасуда. Дегенмен облыстар мен аудандардағы мұрағаттардан мәлімет алу қиынның қиыны дейді зерттеушілер. Соңғы сол 23 жылдан содан бергі белгілі болған әуелде енді 100 мың деп еді, қазір 125 мың адам 1920 жылдан 53 жылдары арасында саяси репрессияға ұшыраған екен. Соның 25 мыңнан астамы атылған. Әлі де болса ашылмаған құжаттар бар.